арман ағайын жетісу тікелей эфирінде жаңалықтар студияда жадыра серіп қызы. 13 ші шілде жалпы ұлттық аза күні болып жарияланды пандемияда қайтыс болғандар көптігіне қамыққан ел президенті қасым жомарт тоқаев осындай ұйғарым жасап тиісті өкімге қол қойды бұл шешімін мемлекет башысы кеше кезекті телевизиялық үндеуінде мәлімдеді коронавирус пен пневмониядан қайтыс болған азаматтардың отбастары мен туыстарына қайғыра көңіл айтты әлемдегі және ел ішіндегі ахуалға тоқталды қасым жомарт тоқаев сабырға шақырды карантин талаптарын қатаң үндеді эпидемиологиялық ахуал тұрақталу үшін барлық мүмкіндіктерді жасап жатырмыз деп сендірді еліміздің денсаулық сақтау саласында жұмыс нашар екеніне қынжылды қалыптасқан жағдайға кімдер кінәлі екенін анықтап жазалауға тапсырма берді министрлік пен әкімдер жіберген қателіктер үшін жауап беретінін ескертті жау жағадан алғанда бөрі етектен дегеннің керін келтіріп ел басына күн туған шақта түрлі жалған ақпарлар таратып көптің берекесін қашырып сондай ақ дәрі дәрмектің бағасы негізсіз арттырып пайда таппақ болған ашкөздер де жазасыз қалмайтын жеткізді біз талай зобалаң мен сынақты бастан өткерген тарихтың талай дауылына бой бермеген халықпыз батыр бабалардың жолын жалғаған бүгінгі ұрпақта қазіргі қиындыққа төтеп береді деп сенемін бәлкім бұл біздің бірлігімізді байқау үшін берілген сынақ шығар бір жеңнен қол бір жағадан бас шығарып ұйымдаса білсек бұл сыннан да өтерміз денсаулық зор байлық деген халқымыздың дана сөзінің қадірін білейік әр азаматтың амандығы үшін күресейік баршаңызға мықты денсаулық мызғымас береке бірлік тілеймін енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ соңғы тәулікте індет құрығына тағы мың адам түсті бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды әсіресе нұр алматы шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны елу төрт мыңға жуық оның 36 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса 264 көз жұмған Шартарапқа шолу жасысақ, бүгінде әлемде 11 миллион 800 мұнға тарты адам коронавирус шықтырды. Дүниежілік денсалық сақтау үйімінің мәліметіне сүйінсек, үндеттен 541 мұн адам көз жұмған. Дәргерлер 6 миллион 770 мұн науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Жақандағы соңғы жаңалықтар келес топтамада пандемия салдары егін шаруашылығына да кері әсерін тигізуде эстониялық шаруалар ондаған тонна бүлдіргенінен айырылды айтуларынша карантиндік шектеулерге байланысты жидектерді жинайтын адам болмаған үкімет қазір диқандарға келтірілген зиянды өтеу үшін шығын санын есептеп жатыр көптеген кәсіпкерлердің 75 80 сексен пайызға дейін егіндері жинаусыз қалып бұзылған екен түркиядағы галипол түбегі өртке оранды онда төрт жүз гектар болатын орман алқабы жанып кеткен бұл туралы жергілікті орман шаруашылығына жауапты министр мәлімдеді жалынның тез тарауына қатты желді ауа райы себеп болған құтқарушылар тұрғындарды қауіпсіз орынға көшірген жалынды сөндіруге жарты мыңға тарта өрт сөндіруші тікұшақтар дрондар тартылды қазіргі таңда қауіп сейілді дейді жергілікті билік зардап шеккендер жоқ оттың тұтану себебі әлі анықталып жатыр ал колумбияда тұрғындарға азық түлікті кәдімгі ит тасып жүр меделин қаласының сегіз жасар эрос атты төрт аяқтысы өз қожайындарына пандемияда қолғабыс қылуда ол дүкенге бара алмайтын көп адамға қажетті тауарларын дүкендерден әкеп беререкен. екен ол тіптен әрбірінің мекенжайына дейін жаттап алып сондықтан түбет халыққа азық түлік толы себетті есегіне дейін жеткізіп береді айта кетейік бүгінде колумбияда екі жүз он төрт мыңнан астам адам ковид он тоғызды жұқтырған оның төрт мыңы көз жұмып отыр топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған амина құдайберген жетісу арнасы текелі қаласы әкімінің аппарат басшысы бір жарым миллион теңге пара алды деген күдік ілінді бұл туралы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі департаментінің өкілдері хабарлады агенттік қызметкерлері облыстағы ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің мамандарымен бірлесіп бармақ басты көз қысты әрекетті ташкерелеген ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыс жасады деген күдікпен қазір текелі қаласы әкімінің аппарат басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды департамент өкілдері ақпарынша ол қала аумағын абаттандыру туралы жасалған шарттар бойынша қоғамдық бірлестік директорынан қызметіне жалпы қолдау көрсеткені үшін бір жарым миллион теңге сомасында пара алуда күдікті болып отыр айта кетейік агенттік қызметкерлері пара алды деген тағы екі адамды анықтады бірі облыстық мемлекеттік сараптама басшысы ол еңбек мемлекеттік бағдарламасын іске асыру аясында жүзеге асырылатын мың орынға арналған орта мектептің құрылысы жобасына мемлекеттік сараптама жүргізу үшін 1 миллион теңге сомасында пара алды және пара берді деген күдікпен әшкереленді қазір облыстық мемлекеттік сараптама басшысы мен жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды ал жамбыл ауданы ұзынағаш ауылында психологиялық педагогикалық түзету кабинетінің меңгерушісі дефектолог сурда педагог лауазымына орналастыру үшін 100 мың теңге пара алғаны анықталыпты шомылу маусымы басталғалы алматы облысының су айдындарында сегіз адам суға кетті оның төртеуі бала қайғылы жайттердің басым бөлігі жабдықталмаған жерлерде суға шомылу балаларды қараусыз қалдыру салдарынан болып отыр соңғы бір аптада еңбекші қазақ ауданында үлкен алматы каналында 2005 жылғы бала суға батып кетті құтқарушылар сүйегін екі тәуліктен кейін бірақ тапқан сонымен қатар жамбыл ауданы үмбетәлі ауылының маңында загадскот екі туғаннан құтқарушылар 2010 жылы туған қыздың мәйтін тауып судан алып шықты ал 2008 жылы туған апкесін оқиға куәгерлері құтқарып қалған ескерте кетейік жоғарыда аталған оқиғалар суға шомылуға арналмаған орындарда суға кеткендер сондай ақ қапшағай су қоймасының оңтүстік батыс жағалауында 1989 жылы туған ер адам суға батып мерт болды құтқарушылар 19 адамды құтқарып қалған для организации безопасности осы жағдайларға байланысты облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері күшейтілген режимге кірісті яғни қайғылы жағдайлардың алдын алу мақсатында қапшағай су қоймасында демалыс күндері арнайы рейд патрульдеу жұмыстарын атқарады департаменттен арнай екі топ жасақталып полиция қызметкерлерімен бірге көл жағасында ақпараттық парақтарын таратады сонымен қатар бізде облыста бес стационарлық құтқару станциялары жұмыс істейді қайғылы жағдайлар көбіне сақтық ережелерін ескермегендіктен болып отыр жалғастырамыз сарқан ауданы лепсі ауылында су жаңа бөрлі футбол спорт алаңы қолданысқа берілді нысан құрылысына 6 миллион 800 мүн тенге жұмсалыпты ерекшелігі қомақты қаражатты осы елді мекеннің тұрғындары өздері жинаған Мақса айтпаса да түсінікті ауылда спорт бұқаралық түрлерін дамыту ауыл балаларының көп жылға арманын жүзеге асыру лепсіде спорт құмар үлкен кіші көп топ, -топ мен әркім өз қатарымен жиналып доп қууға ынталылар жеткілікті бапкерлер жең сыбанып дайын отыр індет сейіліп карантин алынар болса дайындықтарын бастап кетуге құлқылы Ата бөтерілігі жаңа оқу жылы басталғанда дене шынықтыру сабақтары да күн салқындағанша осында өтері анық аудан әкімі келіп кетті біздің жасаған жасымызды көріп енді әр мектепке салып берсек дегенде ой келтіріп кетті әр мектепке салсаңдар қайтеді біз көмектессек деп біз енді сол соған ұмтылып жатырмыз енді мынау орталық стадион болып әр әр, әр екі мектебімізге екі стадион салып тастасақ ол да жақсы болатын еді әзірге келіп түскен ақпараттар осы мен өздеріңізбен жиырма отызда қайта қоуышамын